қазақстан жойқын зілзаладан зардап шеккен сирияға елі тонна гуманитарлық көмек жүрді. біздің ел аталған мемлекетке жылы кейімдер, төсек жабдықтарын қысқыл лашықтар сияқты керек дүниелерді жіберген жалпы осы жылу жөнелтуде қандай қиындықтар туындады да кедергілер болды ма сириялықтар біздіклерді қалай қарсы алды қаржы қайдан алынды дәл осы сұрақтарға бүгін жауап аламыз арма алты алдарыңызда мен қайырбек баймырза және бұл эксклюзив бағдарламасы және эксклюзивті сұхбат беретін бүгін бізде азық түлік қауіпсіздігі жөніндегі ислам ұйымының бас директоры ерлан байдәулет ерлан мырза армысыз сізді әуелі біздің эфирде көргеніме қуаныштымын уақыт тауып сұхбат беруге келіскеніңізге алғыс айтамын енді біз жаңа гуманитарлық көмек беріп жатырмыз дейміз осы игі істе ә, сіздің ұйым да яғни осы азық түлік қауіпсіздігі жөніндегі ислам ұйымы бір атаның баласындай кіріскені бел белгілі және өзіңіз де сирияға барып келдіңіз қалай қиын болды ма қорқыныш болды ма қорқынышты бол, бол, болған жоқ деп ол мүмкін өтірік шо, өтірік болуы мүмкін шығар деп айтамын тоғызыншы ақпанда ә, мемлекет басшысы қасым жомарт кемелұлы тоқаевтың бұйрығымен біз сыртқы істер министрінің көмегімен және біздің мчс дейміз ғой министрмен осындай жиналыс өткізіп сонда тікелей тапсырма алдық неге Ма баруға келесі күні ә, таңертеңмен ә, жетіде енді жұма күні болды онында өте суық бол, болды Ә, самолетқа әскери ұшаққа отырған кезде әсіресе өзіміз енді енді адамбыз ғой енді ішіне ұрған кезде өте сол кәдімгі на тоңазытышң ішіне кіргендей болдық ә, қайда ұшатынымызды және қанша ә, ә, уақыт ұшатынымызды білмедік шынымды айтсам ә, ұшақ командирі бауыржан деген жігіт өте тәжірибелі кісі екен сонда соны айтқаны мен қалдым. біз бірінші рет өмірімізде сыртқа шығып жатырмыз дегенде мен дан сайыниә біртүрлі болып қалдым қалай дегенде енді қорқынышты болды әрине сосын біздің өзіміздің көлігіміз ын ой кешірім сұраймын ұшағымыз не қытайлық деп естіген кезде оған да бірнеше сезімдер болды енді сырттай онша қытайлық өнімдеріне сенбейміз ғой қалай болады екен не болады екен дегенде. өзіміз бәріміз де естіп отырмыз мына алеппо қаласына өте ауыр соғыс болғанын білетін білдік және неше түрлі ой болды ол қалай екен деп оларды бізді білмейміз дедік сағатқа қарап отырамыз үштен өтіп кетті енді да, неге қонбаймыз қарасақ бір кезде ә, бір қаланың үстімен айналып жүрдік қонбай тұрып айналып жүрдік дедіңіз қанша уақыт шамамен бір сағат жарты сағат қырық қырық минуттай мүмкін сол сол кезде де атып түсіруі мүмкін бе еді қауіпі бар ма еді әрине ол ол ұшақ ататындай ешқандай несі жоқ оны, оны ол өзі андай кәдімгі не бір автоматпен түсіру деген өзіңіз мүмкін естіп жатқан шығарсыз анау қазір өкінішке орай не ә, афганистанда талай ондай жағдай болды қазір Украин, ә, украина елдерінде солай болып жатыр ұшақ осындай төмен ұшып бара жатқан кезде оны автоматпен де түсіруге ә, болады негізгі халықаралық аэропорт алеппо деп жазылып тұр бірақ та біз түсінгенімше әскери көбінесен ә, көбінесе пайдаланатын аэропорт екен қалай десек те жермен жүрсек пе аспанмен жүрсек те енді соғыс болып жерде қауіп өте көп жеттіңдер аман есен енді гуманитарлық көмек қалай үлестірілді сізге біріншіден ә, әрине біз келген кезде ә, бірнеше не, бір сұрақтар шықты біріншіден ә, ұшақ командирі маған қайтуым керек деп шықты оған ә, керосинді кім береді керосинға төленді ме төленемі сондай сондай техникалық сұрақтар шықты көп көп рахмет біздің бауырымыз расул бауырымызға ә, елшіге ол да кірісіп сосын ә, бірнеше сұрақтарды бізде сұрап бізге кім келді ол жердің әкімінің алиппо әкімінің орынбасары кетті бізге сол кісімен сөйлескен кезде ғана бәрі түсінікті болды болды біз түсіндік сендер не үшін келгеніңізді бізге гуманитарлық жүк әкеліпсіз ғой деп сонда ғана самолеттің артын ашып бортын ашып сол кезде заттарды шығарды бірінші он жарым тоннадай жүк жеткізілді біз бәрін бақылап отырдық қалай жеткізді алиппо әкімнің орынбасары ә, бізге айтты бәрі жақсы болып жатыр аллаға шүкір рахмет ризамыз сіз бірінші болып келіпжатырсыз дегенде осы әлеппаға деп соған бәрімізде бір бірімізге қарап түсіндік енді бұл да бір тәуекел тәуекелге қарамай келгеніміз дұрыс болды көп көп рахмет келесі күні кешке екінші ұшақ қонды ол да тура сол ә, жүкпен son, тура сондай жүкпен келді қазақстаннан қазақстаннан иә жалпы неше рейс болды төрт рейс төрт рейс болды екінші үшінші және төрт рейсімен азық түлік жеткізілді ет консервалары және сүт консервалары болды Ө, оларға әсіресе енді бірінші сұрағы болды ана ә, жүкті шығаратын адамдардың бірінші сұрағы болды тамақ бар ма тамақ бар ма деп сұрап отырды түсінгеніміз ә, жағдай өте қиын ә, суық болды Қаланы ішін аралаған кезде көп жерде байқадық ә, жер сілкінісітен құлаған ә, нелер үйдің жанында қираған үйлердің жанында ә, сол үйлердің тұрғындары сыртта жүр екен басқа жерге баратын жоқ қатты әйтеуір мұздап жүрген олардың олардың арасында балалар барлықтр бізге біз келген кезде сұрақ қойып жатыр қалай екен не болады бізге тамақ беріле ма ә, бізді қалай не қылады ол әрине ол ә, жергілікті ә, қызметкерлер өздерінің жауаптарын беріп отырды алеппадан бөлек ә, нақты қанша елді мекенге жеткізілді қалай үлестірілді сіздің қолыңызда бір дәлел бар ма нақты мұқтаж жандарға берілді деген есеп жүргізе ма оларда сириялық қызыл крест қыз және ай ә, қызылай ә, қоғамның қызметкеррі айтуынша жақын арада олар толықтай баяндама беруге дайын біз арнайы сол жөнді келістік енді өзінің уақыты бар деп отыр ә, кейбір ә, зілзіладан мынадай ә, қиын жағдайға түскен аудандарға бару үшін оған ә, өте суық онда кішкене таулы жер екен сол таулы жерге шығатындай оған ә, арнайы ә, адамдар барады деді Ә, сосын біздің арналы ә, қыз, ә, ә, қыз, ә, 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 қызметкеріміз ол жерде бір екі күнге қалды соны бойынша бір келісімге келдік толықтай ақпарат беріледі бізге ә, және ол ә, жақтағы біз ә, тұрған ә, жерімізде біз біркен ұлттар ұйымының өкілдерін көрдік Олар менде сөйлестік олардың айтуынша мынау сириялық қызыл крест және қызыл ай қоғамның қызметкері сенуге болады олар арнайы ол жерде енді біз жаңа ұйым болғандықтан әрине бізде өкіліміз болмады ол жерде та мынау дүниежүзілік дүниежүзілік азық түлік бағдарлама бойынша ордфуд програм қызметкері айтуынша олар 5-6 жыл бұнда істейді екен аляпаның ішінде жұмыс істейді екен олардша толықтай көмек беріледі ешқандай күмәніміз болмау керек біз өзіміз бақылаймыз дегендей бізге сөз бер біз осы жұмысты сұраныс шығып қалай мынау көмекті жалғастыруға болады дегендей біз ол түрде қазір біз енді осы бірінші жұмысты бірінші жобаны үкімет көмегімен орындадық біз қазақ не сыртқы істер министрі және көмегімен бірақта енді енді орындайтын болсақ мүмкін біз халықаралық өзіміз ұйым болғандықтан біз өзіміз өткізуге дайындалып жатырмыз қаржы қайдан алынды мемлекет басшысы шешім шығарғаннан кейін ол қаржы с... сол үкіметтің несіне шықты дегенде бюджеттен шықты да. қаз алдынды деп айтуға болады ал енді келесі ә, өзіміз мына халықаралық ә, ұйым болғандықтан бұл мәселені дамыту үшін біз мына қаржы мәселесін сырттай ә, ә, шешуге ә, әрекет қылып жатырмыз қазір әрине ә, енді осындай қиын жағдайда үкіметтің көмегі зор болды бірақта біздің ойымша біздің мынау жұмысымызды гуманитарлық ө, жобаларымызды орындау үшін бізге әрине ә, әр кезде біздің кәсіпкерлердің көмегі керек оның арасында баған айтқандай мынау ә, ауганистанға ораза айға шейін көмек жіберіледі дегеннен кейін біздің ә, сұрағымыз және ө, ұсынысымыз бірге бізбен бірге жұмыс істеп өз, өз ә, тарапымыздан көмек береміз десеңіз бізге біздің үйімізге шығыңыз и енді сирияның өзінде мысалы сізде бір қиындықтар болған жоқ па жаңағы гуманитарлық көмек көрсетуде яғни ә, сіздерді әскерилермен қамтамасыз етті ме қарақшылар шабуыл жасаған жоқ па алеппаның ішінде қауіпсіздікпен мәселе шешілген жалпы толық қала өм... бақылауда бақылауда иә қала бақылауда біз оны байқадық қалада ә, жай жүрген адамдардың қолдарында ә, қару жарақ көрмедік былтыр біз кабулда болдық ыыы ә, кабулда ә, жұмысымызды атқарған кезде мен енді ең бірінші көз, көзге түсетін нәрсе әр екінші үшінші ер адамның қолында калашников болғанын сезем се, өте се, се. көп адам өте халық кабулда көп кісі тұрады екен ә, машина көлік ә, қаланың ортасы мен қала көшеге кірсе де, көптеген адамдар қолдарында кәдімгі таяқты ұстағандай ыыы калашников автоматы қолында ал алеппо қаласында аллаға шүкір қауіпсіздік мәселесі шешілген ең басты мәселе төмен ә, сапалы салынған үйлер көрінді кейбір үйлер бірімен тұрған үйлер бір арасындағы үй құлап қалған қалғанірүлер тұрып қалған сонда қарап отырсаңыз ә, көп нәрселерді байқайсыз ә, құлаған үйдің ә, тастардың арасында ә, арматураның орнына сым ғана пайдаланған және ә, цемент аз цементтің орнына топырақ пайдаланған кәдімгі кірпіш емес жай ғана жай тастар ғана қаланған сондықтан бұл үй, үйді, үйді түсіру оған жеті емес алты бес балл жеткілікті шынымды айтсам